Қарақұрлықта да осы оқиғаға ұқсас ұшақ апаты болды. Уганда республикасынан Пойнт-Нуар айлағына қарай бет алған әуе көлігі Конго республикасы аумағына құлаған. Бұған дейін ол Бурунди елінің астанасындағы әуежайға май құю үшін қонған. Көкке көтерілген соң 4 минуттан кейін тауға соғылып тып-типыл болған. Нақты мәлімет бойынша ұшақ бортындағы 6 адамның барлығы да қаза болған. Құрбан болған боздақтардың бәрі бірдей ұшқыштар екен.